Ала досым, қайдасың? Таптаза болғанда кешіп қаламыз ғой. Темірхан күні үйреніп қалған жоқ қой. Мына Донни деген асхана бар. Тез машина жүрді, ұшса өрсе қарай. Тойға барсам тойып бар демекші неден мен бірдеңе жей тұрайын. Тез. Давай. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Не заказ бересіз? Әзірше шырын бере тұршы. 2 минутта дайын болады. Кешіріңізші, қазір жұтып аламын, кешіріңізші. Ей, не істедің lan? Кешіріңізші, әдейі істеген жоқпын ғой. Көзіңе қарамайсың ба? Әкеліңіз, қазір жуып әкеп беремін. Өтінемін, ұрыспаңызшы. Кетпейді мынау. Мына көйлектің шалбардың қанша тұратынын білесің бе? 100 мың теңге тұрады, 100 мың теңге тұрады. Жұмысым жоқ. Төлейсің ақшасын. Болмаса бастығын шақыр. Өзімнің айлығым 50 мың теңге. Қаласаңыз бір аптадан кейін айлығым түседі. Қайдағы апта? Жұмысым жоқ. Қазір төлейсің. Тап қазір төлейсің. Үстімнің бәрін бұлғап. Осындай ебедейсіз, қол тез қыздар қайтып болады осылар. Інім, қарындасым әдейі істемеген болар. Қызметші болып қыздар бар болғаннан істемейді ғой. Кешірімді болайық. Қойшы, братан, сенің үстіңе төгілген жоқ қой? Өзінше бір мейірімді бола қалды ғой. Жарайды. Қанша тұрады дедің? 100 мың теңге. 100 мың берсем, көйлектің ақшасынан құтыламыз ғой, Иә, құтыласың. Мә ал, інім. Мен сені осы көйлекті сатып алайын. Берсіз бе? Келістік. Жарайды онда. Дос балам үйім жатыр. Етірек бар магазинге көйлек алып, көйлемісіне қатысуым керек. Өнім. Қайда бара жатсың? Қайда барғаны қалай? Көйлек сатып алуым керек. Түсінікті. Бірақ мен затымды қалдырмайсың ба? Қандай зат? Көйлек? Көйлек? Мен сені сатып алған жоқпын ба? Сонда мен қазір шешіп бермек па? Әрине. Мен сонда жалаңаш кетем ба? Шаруам жоқ. Киім бар ма жоқ па? Әлде қызметшілерден сұрап аласың ба? Зат менікі. Менің уақытым жоқ. Бері қарашы. Мен сенің көйлегімді сатып алдым, солай ма? Иә. Уәделестік, Иә. Мен неге майдаланып тұрсың? Әлде көмек керек пе? Жоқ. Жарайды. Мен өз көйлегімді өзім сатып аламын. Тоқта. Екеуміз келістік, Зат менікі. Мен сатып алдым, солай ма? Солай ма?
Иә. Енді бұл затымды мен 200 мыңға сатам. Зат менікі. Үстіне қанша қойсам да өзім білем. Жарайды аға. Кешіріңіз. Ақшаңыз. Мен енді түсіндім. Менен кешірім неге сұрайсың? Алла тағала мейірім танытпаған адамға мейірім төкпейді. Есінде болсын. Сенің бір көйлегің дақ болса, ескірсе, басқасын аласың. Ал жүрегің дақ болса, оны қалай кетіресің? Осы қара көз қарындасың орнына сенің қарындасың болса, мен сол қыз үшін де жаным құрбан. Әрбір қазақтың қызы менің қарындасым. Ендеше қызметші қыздан барда кешірім сұра. Жарайды аға.